Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласындағы көпқабатты тұрғын үйлерді жылытатын қазандық мемлекет иелігіне қайтарылады. Өйткені қыс басталса болды, жылу мәселесі тұрғындардың мазасын қашырумен келеді. Маңызды нысан 1998 жылдан бері жеке кәсіпкердің иелігінде. Содан бері бірде бір рет күрделі жөндеу жүргізілмепті. Жергілікті әкімдік әбден тозығы жеткен қазандықтың қалыпты жұмыс істеу үшін күш салуда. 1975 жылы тұрғызылған мына қазандық шаһардың орталығындағы 40 көп қабатты үй мен 10 шақты әлеуметтік нысанды жылумен қамтамасыз етеді. Солардың бірі Абай даңғылындағы 29 үй. Индира Мухаммадиева 12 жыл бұрын осы үйден пәтер сатып алған. Содан бері қыста жылуға жармай келеміз дейді. Үйді обогреватель тұрғанда 14 градус болып тұр. Спальнида одан төмен. Ал енді кішкене аяз көтерілсе, өткен жолы мен айттым 7 градус, 10 градус, 11 градус. Ванна 4 градус. Біз олды шын айтса, далаға бар футбол ойнаш, далада кішкене жылынып, содан жылынады. А бұл қыз қазір үйде күні бой. 20 шақты күн бала ауырып жатыр. Бауыржан Момышұлы көшесінің тұрғындарда жылу мардымсыз болғандықтан электр қуатын шамадан тыс тұтынатын болыпты. Обогреватель қоспаған кезде 2000 теңге, 2500 теңге төлейтін светке. Қазір мысалы 4000 ға менде уже ақшасы келіп тұр, светтің ақшасы. Сонда мен 4000 теңге маған придется светке төлеуге, и 8200 за отопление төлеуім керек болады. Ол маған қосымша шығын болып тұр. Аяз келе жатыр, үйдің іші салқын, жылы киініп, қабат-қабат киініп отырмыз. Орталықтағы нөмірі 7-ші орта мектептің оқушылары да сабақта киіммен отыруға мәжбүр. Мұғалімдер еріксіз жылытқыш пайдаланады. Бұл жеке меншікте болғандықтан қазір енді күрделі жұмыс жүргізілмеген. Антимонополияның қойылған тариф бойынша ремонт жүргізіледі. 2-3 ремонттар әкімшілігінің жағынан жұмыс істеп жатырмыз. Біраз нәрсесін ауыстырдық котельнийдің. Бүгінгі кеше тағы да бір тепломеникторын ауыстырып жатырмыз. Мемлекет тарапынан сатып алудың мәселесін қарап жатырмыз. Кәсіпкер Асқар Тәуірбаевқа бұл қазандық 2013 жылы марқұм болған әкесінен мұрагерлікке қалған. Жылу мекемесінің өкілі Сана Мамашаеваның айтуынша, нысанды қайта жаңғыртуға кәсіпкердің қалтасы көтермейді. Сондықтан сатудан басқа амал қалмапты. Аягөздегі жылу қазандығы әзірге осындай ескі әдіспен шаңға қақалып, ілдәрдамен әрең жұмыс істеп тұр. Алайда ескіні жамағанның есі кетеді демекші, 50 жылда ел жаңа. Болашақта 40 мыңнан астам халқы бар 9 жолдың торабындағы шаһарға жаңа заманауи талаптарға сәйкес жылу орталығын салуда жоспарда бар. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласынан.